Tanrım, Nurim. Vay bağlanın ay. Алматы маңындагы Узунагаш ауылынын мал базарына мал сатууга келген 3 жигит 42/18-нде эс-түссүз жоголуп кеткен эди. Жаркынбек Долданулу, Мукият Зарлыканулу жана Кадылбек Алимкан. Арада 1 апта өткөндөн кийин 3 азаматтын киши колунан каза тапканы кабарланды. Kazağa ışırağın Kadılbek'ten otbası Taldıqorğan qalası mağındağı Aynabulaq temirjol stansiyasında turadı eken. Say içindegi auldıñ şetki köşesindegi marhumnıñ üyine tüs kezinde jettik. Bir gün burun yerlenen azamattın tuğustarına köngül aytkan kısı ayağı el üzüle koymaptı. Oy bağlanım ay, jastırsın ay. Telefon soğup oturbek, jeksen bir günden bastap tık jok bok baldı. Jağday. Biz gelgende 20 bokka jayıp jürekken bılay alıp çıkıp. Balam. Bär körgön bakkanımız osu. Marhumның анасы баласының 15 жасынан бастап көлік жүргізгенін, 2005 жылы туған туыстарынан бөлініп Қазақстанға қоныс аударғанын айтады. Қадылбек үйдегі 9 баланың 4-шісі екен. 40 жасқа толар толмас шағында кісі қолынан опат болған жігіттің артында жұбайы мен 2 баласы қалыпты. Биыл 8 сыныпта оқып жүрген Перизат әкесінің бірнеше суретін ұстап отыр. Әкемнің қалауымен дәрігер болғым келеді. Әкем маған айтқан: Özüm seni okutam. Seni jetkizem. Orta mektepte Kıtay'dan Barkül aymağında bitirgen Kadılbek əweli egincilikpen aynalısıptı. Özümen birge mert bolğan Jarkınbek Doldanulu jene Mukiyat Zarlıkanulu'nun kölüktörün jürgüzgen. Solarmen ere jürüp mal satuudu kasip ete bastağan 6 jıl bolıptı. Kasibin endi gana jolga koygan Kadılbek örtönüp ketken jük kölügünen baska mına bir jeñil kölükti de jakında gana satıp alğan görünedi. Мына бир кишкене машинасы мине бир көгүдү мине жерде тур. Ал энди өзүнүн мал тасып жан багып жүргөн үлкөн машинасы ол өтөнүп ийен жой жалада какта жатыр. Кадылбектин артында калган туугандар онун карапайым, кайрымдуу азамат болгон. Жыйын тойлорду ән айтатын өнөрүн эске алат. Тууган жер ата мекен, дем тузун тартар мекен. Ойласам бір менде жалғызды батады екен. Бұл әнді өткен жылы Баркүлге барып, сыныптастарымен кездескен кезде орындаған еді дейді Қадылбектің туыстары. Қоғамда үлкен шу тудырған үш кәсіпкердің өлтірілуі бойынша қылмыстық істің барысын полициядан сұрадық. Қазіргі кезде енді өзіңіз білесіз, тергеу әрекеті жұмыстары енді басталып отыр. Осы тергеу барысында тағы ба басқа бір нелер обстоятельствалар шығып тұрса, онда бәрі біздің тергеушілер оны қарап енді ол екі адам болды ма, одан да көп болды ма екен, оны тергеу барысында бәрі қарастырылады. Ішкі істер департаментінің өкілі ұсталған екі күдіктіден карабин мылтығы тәркіленгенін айтты. Ұзынағаш мал базарынан із-түссіз жоғалып, кейін мерт болған үш азамат туралы үкімет отырысында да сөз болған еді. Қазір қылмыстық кодекстің 99-шы бабы, 2-ші бөлімі кісі өлтіру қылмысы бойынша іс қозғалып тергеу жүріп жатыр. Нұртай Лақанұлы, Тоқмолда Құсайынов, Азаттық тобы.